Қайырлы күн, Айдын. Сізге 50 және 1 сұрақ қоямыз. Шарты шын тез және қысқа жауап беру. Дайынсыз ба? Қайырлы күн. Иә, дайынмын. Ендеше кеттік. Бәріміз білетіндей, таңғы хабар 7:30-да басталады. Осы таңғы эфирге тұру қаншалықты қиын сіз үшін? Қоңырауыңыз қанша рет соғады? Өте қиын емес. Өзім тұрамын. Ешкім оятпайды. Өзім қоңырау шалам. Керемет. Эфир алдында қобалжу бола ма? Басында бірінші эфирде болды, қазір ондай қобалжу жоқ. Жалпы эфирде адамның алдына шыққанда өзімді еркін ұстаймын, сонда да қобалжу дегенді өз басым білмеймін. Алматыға оралу жоспарыңызда бар ма? Алматыға жоспарда бар, иә. Өйткені жалпы Айдын Жасыбай болып, мен өзімнің атымды қалыптастырған ол әрине Алматы, сондықтан да Алматы менің үшін өте ерекше орын алады, сондықтан да ойда бар. Өзіңізді сабырлымын деп айта аласыз ба? Өте қатты сабырлы емеспін. Сабырлы болатын жерде сабырлы боламын. Ал кей жағдайда ашуланшақпын. Егер өмірге қайта келу мүмкіндігі болса, қай атақты тұлғаның өмірін сүретін едіңіз? Қызық сұрақ. Бекболат Тілеухан дейтін едім. Фобияңыз бар ма? Фобиям... жыландан қорқамын негізі. Өте қатты қорқам. Дәл қазір қолыңызда қалаған сома ақша болса, қайда жұмсар едіңіз? Үй алатын ем. Өйткені Алматыдан Астанаға келгеніме көп уақыт болған жоқ, сондықтан да Астанаға дәл қазір баспанам жоқ. Сондықтан да қомақты қаржы бола қаласа, бірден баспана алар едім Астанадан. Қандай комплексіңіз бар? Комплекс... көп адаммен сөйлесіп кетемін, сол өзім комплекс едім, өйткені адам таңдамай, кез келген адаммен сөйлесе беремін. 10 жылға кері қайтсақ, өміріңізде нені өзгертер едіңіз? Оқу орнындағы өзім мамандығымды ауыстырардым, өйткені мен мамандығым нефтегаз деген мамандық, мұнайгаз мамандығы, журналистика саласын ауыстырардым едім мүмкін. Нумерологияға сенесіз бе? Сенбеймін. WhatsApp желісінде аудиодағы өз дауысыңыз ұнай ма? Білмеймін, жұрттарға ұнайды, көп адамға. Бірақ өзіме ұнамайды, білмеймін деген екен. Енді адамның бәрінің өзін сондай шығар, өзінің дауысы өзіне ұнамайды. Бірақ көпшілігіне ұнайды. Суретке көп түсесіз бе? Суретке көп түсемін деп айтамын. Өйткені қасымда жүрген достарымның бәрі солай айтады. Бірақ өзіме олай білінбейді. Күніне бір суретке түсемін. Студент Айдынның басынан өткен бір оқиға, яғни бүгінге дейін ұмытпай айтылып жүретін. Студент кезде. Қандай оқиға болды? Бірінші курсқа келген кезімде, төртінші курс старшак дейміз ғой, енді үлкендер белдік болады ғой, кәдімгі сымға тағатын, шалбарға тағатын. Сол белдікті алып қойған кезі болатын. Сол кезде белдік үшін төбелесіп, 4-5 жігітпен төбелескен кезім бар. Олар төртінші курс, мен бірінші курс. Сол кезде естен кетпейді. Қазір уақытқа дейін бір қызықты оқиға студенттік кездегі. Бала кезіңіздегі ең қызықты лақап атыңыз? Бала кезде лақап ат менде мүлдем болмады десем көп адам сенбейтін шығар. Өйткені Айдын болып қалды. Бірақ анам Айдок дейді. Сол лақап ат Айдок болып қалып кетті ғой. Мектепте бала кезде. Телефоныңыздағы соңғы қоңырау кімнен келді? Қарап көруге бола ма? Көрейік. Ғазиз деген ағамдан кепті. Нағаш ағам. Телефоны салмай тұрыңыз, плейлистіңізде соңғы қосылған ән. Оны біз қазі білем, өйткен жанатында келдім менде. Қайратпен Әлия Бекенова. Не нәрседен бас тарта алмайсыз? Не нәрседен бас тарта алмайсыз? Бауырларым, ағайын туысқандарым көмек сұрап келсе бас тарта алмаймын. Мына суретте қай туындының түсірілімдесіз? Бұл жерде киноның түсірілімі. Жалпы осы уақытқа дейін өзімді алғаш рет осы кино саласында көрген болатын. Бұл киноның аты Кек деп аталады. Бұл әлі эфирге шыққан жоқ, жарыққа шыққан жоқ. Алдағы уақытта осы 2019 жазында шығып болады. Жақсы. Әлемдік прокаттағы жарыққа шығып қойған қай фильмге түсер едіңіз? Один дома түсетін емін?
Тамаша. Еліміздегі қай тұлғамен шай үстінде әңгімелескіңіз келеді? Еліміздегі қай тұлға? Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевпен, президентпен. Кітапты соңғы рет қолыңызға қашан алдыңыз? Өтірік айтпай қойын, кітапты соңғы рет 5-6 айдың уақыты оқып қалды. Өйткені қазіргі бір кітап оқып, тіпті уақыт та жетпейді оған. Ауру қалса да әдет қалмайды деген бар. Арылғыңыз келетін әдет бар ма? Әдет. Кешке көп шығам, түнде көп жүрем. Бір қалыптасқан әдет, өйткені көп адам маған ұрсады. Үйдегілер деген сияқты, сондықтан да осы түнде жүруді әдет қойсам ба деп жүрмін. Таңғы ерте тұрып деген сияқты. Жақсы, енді тез екеуінің біреуін таңдаңыз. Инстаграм әлде Фейсбук? Инстаграм. Классикалық стиль әлде спорттық? Классикалық стиль. Таң немесе түн? Екеуінде ұнап қоймай ма? Біреуі. Түн дұрыс шығар, өйткені бағана айттым ғой, әдетім бар деп түнде көп жүретін. MMA әлде бокс? Бокс. Биос немесе Джейло? Ешқайсын тыңдамайтын едім. GGG әлде TTT? GGG Головкин, TTT Төреғали ма? Иә. Головкин тыңдайтын едім. Такси әлде автобус? Автобус. Телевидение немесе той? Бір ағамыздың бір жақсы сөзі бар еді. Телевидениесіз той жоқ, тойсыз телевидение жоқ деп. Сондықтан екеуін де таңдайтын едім негізі. Өйткені телевидениеде сенде түр болады, түрді түр арқылы сен той көп табасың. Сондықтан да телевидение той, той телевидение. Керемет жауап. Қымыз әлде шұбат? Қымыз шұбат. Енді екеуін де бөліп жармаймыз. Бірақ енді өзім көп жағдайда той томалақта жүрген кезде бірінші қымыз ішем, сосын барып шұбат. Екеуін араластырса қиын болады негізі. Сырттан айтылған пікірге сынға мән бересіз бе? Мән беремін. Өйткені Инстаграмда өзім көп отырамын. Сол жерде әлеуметтік желіде келген әрбір пікірді өзім оқуға тырысамын. Және де өзіме қажеттілігін аламын, бірақ сынға дұрыс көзбен қараймын, бірақ кейбір кезде ренжіп қалатын кездерім болады. Хейтерлеріңіз көп деп айта аласыз ба? Жоқ, көп деп айта алмаймын. Ондай хейтер асып бара жатқан менде ондай жоқ. Бірақ болады. Бір анда-санда, бір күнде біреу болмаса да аптасына бір рет бір миымды ашытады. Отбасыңызда кіммен сырласасыз? Отбасында анаммен сырласамын. Өйткені ол кісі маған жалпы мотивация беретін бір қозғаушы күш. Сондықтан да мен анамды көп жағдайда сырласам. Бірақ жаман нәрсе айтпайды, ол кісі тек жақсы нәрсені алға жетелейді. Хоббиіңіз бар ма? Хоббиім футбол ойнау негізі. Бірақ енді ол спорт түрі деп айтылады ғой, бірақ өз басым хобби деп білемін. Бірақ анда-санда PlayStation ойнаймын қолмен. Саусақ жаттықтыруға өте керемет дүние. Тәуіп балгерлерге барасыз ба? Жоқ, бармаймын. Мүлдем сенбеймін. Барып та көрмеген. Сіз қандайсыз дегенге достарыңыз сізді қалай сипаттап берер еді? Мен ба, достарым ба? Сізді достарыңыз. Білмеймін, көп адам мені пунктуальный деп айтады. Өйткені қандай бір жағдай болмасын, қай жерде бір кездесу орны болмасын, достар болсын, тіпті қандай жағдай болмасын, мен айтылған уақытта, айтылған жерге, айтылған уақытта дәл уақытта келемін. Сол қасиетімді көбісі мақтайды. 20 жылдан кейін өзіңізді қалай елестетесіз? Енді 20 жыл емес, тіпті ертең не болатынын білмейміз ғой. Ол бір Аллаһтың қолында. Дегенмен де 20 жылда мен өзімді қалай айтсақ болады, отбасылы, балалы, шағалы, бір осы телевидение саласындағы бір орнықты, өзімнің бір орнымды алатын бір ерекше бір тұлға ретінде көремін. Оған сенімдімін. Жүректен шыққан немесе бір жерден оқып жатталып қалған мотивациялық фразаны жазып берсеңіз. Өзіңізге әсер еткен. Қанша уақыт бөлесіз? Қазір сұрақ барысында көреміз. Бүгінгі таңда жеткен ең үлкен жетістігіңіз? Осы уақытқа дейін ба? Иә. Біреуін айту керек па? Көп айту керек па? Мейлі, өз еркіңіз. Қалай айтсақ болады? Жетістік деп айта алмаймыз, енді осы отырғанның өзі жетістік шығар. Сондықтан да әрбір күнімді, өткен әрбір мен үшін пайда болған дүниелердің бәрі мен үшін жетістік деп ойлаймын. Сондықтан да ешқайсысын бөліп жүрмеймін, барлығы мен үшін жетістік. Сіз үшін нағыз демалыс деген қалай өту керек? Ұйқы дейді. Енді көп жағдайда біз ұйықтай алмаймыз, сондықтан да ұйқы шығар, бірақ енді дегенмен де табиғатта достармен бірге серуендеуді жақсы көремін, сондықтан кейін. Бірақ күнде бір жағдай бола қалса, өзім бір жалғыз өзім осындай бір керемет жерде жай өзім ғана отырғанды жақсы көремін. Сол мен үшін бір ерекше демалыс.
Кумириңіз кім? Бар ма? Кумирім менің анам өзімнің. Қай жыл мезгілін асыға күтесіз? Мен Алматыда жүрген кезде қыс деген мезгілді ұнататын тұғым, шын айтайын. Астанаға келгенге білмей, қысты жек көріп кеттім. Жазды асыл үшін, шын айтайын. Өзіңізді үш сөзбен сипаттап берсеңіз. Жаңа айттым ғой, пунктуальный біріншісі. Екіншісі. Еңбекқор. Үшіншісі. Көп ұйықтайды. Бақыт ақшада ма? Қалай ойлайсыз? Жоқ, ақшада емес. Бақыт. Яғни бір жақсы сөзім бар. Әрбір сәтім мен үшін бақыт. Ал мен қасымда жүрген адамның бәрі бақытты, сондықтан да мен бақыттымын деп ойлаймын өзімді. Сондықтан да бір ақшаға мен теңгерілмеймін, ол өйткені ақшасыз ақ бақытты болуға болады. 4 жыл бакалавр, 2 жыл магистратура, 3 жыл докторантураны қай мамандыққа тәмамдадыңыз? Айтсам күлесіздер қазір. Бакалавр мамандығын мен су ресурстары, суды пайдалану мамандығы бойынша бітірдім. Ал магистратураны гидрогеология және инженерлік геология деген мамандық бітірдім. Үшінші докторантураны мұнай және газ саласында бітірдім. Мен тіптен алатын өзі маған байланыспайды негізі. Журналистикаға қалай келдіңіз? Журналистикаға енді мен кішкентай мектеп оқып жүргеннен бастап осындай мерекелік шаралар жүргіздім. Сосын Алматыға келгеннен бастап, арман қуып келгеннен бастап осы телевидение саласына кіріп, журналистика өзімді қырын таныту болды. Сосын кастингтерге бардым, алғаш рет кастингтен өтіп, журналистикаға жалпы теле жүргізушілікке, жалпы радио саласына өзімді бір қызықтырған дүние сол кастинг болды. Содан сол үлкен бір мотивация болған сияқты мен үшін. Жұлдыз ауруына шалдыққан кезіңіз болды ма? Жұлдыз ауруына ешқашан да шалдықпаған мен. Мен шалдықпаймын деп ойлаймын. Бірақ көп адам сөйлеп жатады, бірақ шалдығып қалып жатқандар көп қой. Соларға құлақтарыңыз алдыңыздар. Үй шаруасына араласасыз ба? Араласам. Өте көп араласам. Өйткені өзім мандасанда бір өзім бір тамақ жасағанды өте жақсы көремін. Және де бір күнде үй жинаймын деп айтпаймын. Анда-санда бір жылда бір рет. Өзіңізді қандай қаламен ассоциация жасайсыз? Стамбул, Париж, мүмкін Дубай? Барселона. Испания. Каталония астанасы Барселона. Өйткені өте өзіме қатты ұнайды. Өзім сол жерде болғам. Қазақ қыздарының шетелдіктерге тұрмысқа шығуына қалай қарайсыз? Қарсымын. Өйткені осы таралы мен көп пост жазған болатын. Және де көп сынға ұшырадым. Көп қыздар мені жекте көріп кетті. Бірақ енді сол туралы мен қазақтың қыздарының бір қарапайым қазақтың қара домалан баласында кездестіруге болады ғой. Сондықтан қарсымын. Болған сияқты. Қандай оқып көрейік. Мен оқиын ба? Тәуекел мен үшін үлкен мотивация. Керемет. Бір нәрсені өзгерту мүмкіндігі берілсе, ол не болар еді? Нені өзгертер едіңіз? Уақытты ма, қалай? Ситуацияны ма? Жалпы өмірде. Өмірлік. Болып жатқан оқиға болсын. Адамға да қатысты ма? Иә. Білмеймін енді, сондай бір мүмкіндік бола қалса, мүмкін әкемді қайтып оралдыратын едім өмірге. Соңғы 51-шісі көрермендерге Айдын Жасыбайдан кеңес болсын. Арманға жету үшін не істеу керек? Арманға жету үшін өз өзіңізге сену керек. Өйткені сенім бар жерде барлық нәрсеге көз жеткізуге болады. Сондықтан және де өзгерістен қорықпау керек. Кез келген жағдайда қандай бір жағдай болмасын, өзгерісті өзіңе тура қалыптастыра білсең, сондықтан арманға жетуге болады. Және де оны белгілі бір құлақ қалатын болсаң да, оған жете алмай қалатын болсаң да мұңаймау керек, сынбау керек, тек қана алға. Керемет. Елу және бір сұраққа шынайы жауап берді деп сенеміз. Жауабыңызға көп рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыздар.